Бүгін Елордада парламенттің бірлескен отырысы өтті. Алқалы жиында Қасым Жомарт Тоқаев ант беріп, Қазақстан Республикасының президенті атанды. Сонымен қатар тарихи шара барысында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа лайықты құрмет көрсету жайына тоқталып, бірқатар ұсынысын тастады. Бұл тұжырымды пікірлерді солтүстік қазақстандықтар қолдап жатыр. Күндізгі сағат 12:00-де Елордада парламенттің бірлескен отырысы өтті. Жиынның басында барлығы алдымен орындарынан тұрып, қошеметпен ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Назарбаевты қарсы алды. Кейін ішке Қасым Жомарт Тоқаев кірді. Ол Конституцияға оң қолын қойып тұрып, ант беріп, Қазақстан Республикасының президенті атанды. Ант қабылдау рәсімінен соң жаңа мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың ел тарихындағы маңызды рөліне тоқталды. Ол тұңғыш президенттің сарабдал саясатының арқасында тәуелсіз мемлекетіміздің әлемдік аренада ие болған беделін айтты. Осыған байланысты ұлт көшбасшысына лайықты құрмет көрсету жайына тоқталып, бірқатар ұсынысын ортаға салды. Наша столица должна носить имя нашего президента и называться Нур-Султан. Хотел бы напомнить, что такое предложение уже высказывалось парламентариями, депутатами парламента в декларации, принятой 23 ноября 2016 года по случаю 25-летия независимости Республики Казахстан. Далее. Предлагаю воздвигнуть монумент в честь первого президента Республики Казахстан в столице нашего государства. Президент алға тартқан ұсыныстың бірі күннің екінші жартысында қабылданды. Астана Нұрсұлтан қаласы болып өзгертілді. Мұны солтүстік қазақстандықтар естіп, өздерінің оң пікірлерін білдіріп жатыр. Астананың өзі соның өзінің салып кеткен астанасы. Қаншама адамдар қарсы болғанда, бірақ бәрі де осы орталық қазақтың елінің ортасында Астана болуға ол өзінің бүкіл күшін салды. Сондықтан мінекі ешқандай жаман болған жоқпыз содан. Қазір миллион асқан Астана, мінекей жақсы бүкіл дүниежүзіне әйгілі болып отыр. Сондықтан түгелін құптаймыз. Сонымен қатар Қасым Жомарт Тоқаев парламенттің бірлескен отырысында облыс орталықтарындағы басты көшелерге Нұрсұлтан Назарбаевтың есімін беру жайында айтты. Считаю, что нашим городом Петропавлда тұңғыш президенттің атындағы көше болуы тиіс. Мен Мир көшесін Нұрсұлтан Назарбаевтың көшесі атанғандығын қалаймын. Өйткені елбасы ел бірлігін нығайтты. Бұл идеяны жерлестеріміз қолдайды деп ойлаймын. Я считаю, что нужно поддержать. Петропавл қаласындағы бір көшеге тұңғыш президенттің есімін беруді қолдау қажет деп санаймын. Себебі ол бұл құрметке лайық. Нұрсұлтан Назарбаев елдің дамуы жолында көп еңбек етті. Өскелең ұрпақ оның ерлігін, атқарған қызметін білуі тиіс. Тағы жиында мемлекет басшысы тұңғыш президентке ең жоғарғы мемлекеттік марапат халық қаһарманы атағын табыс етті. Осы орайда айта кеткен жөн, Қасым Жомарт Тоқаев Нұрсұлтан Назарбаевтың портреттері мен фотосуреттері көпшілік орындарда, мемлекеттік қызметшілердің кабинеттерінде, білім ошақтарында міндетті атрибут ретінде қалатындығын айтты. Байболат Бектемірұлы, Айгерім Мұқашева, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.